бизнестер мен құрметті оқушылар, бүгін біздің мен қарайтын тақырыбымыз жаңа экономикалық саясат, яғни ЖЭС. Бұл ЖЭС бізде азамат соғысынан кейінгі экономиканы қайта қалыпқа келтіру үшін жүргізілген саясаттардың бірі, яғни экономиканы қайта қалыпқа келтіру үшін осы нәрсені ойлап тапқан екен. Енді жаңа экономикалық саясатқа келетін болсақ, біз 1921 жылы жаңағы БКП-ның 13-ші съезінде жаңа экономикалық саясатты құру туралы қаулы қабылданған екен. Енді бұл жаңа экономикалық саясатты қайталайтын болсақ, салғырты салықпен ауыстыру, яғни бізде әскери коммунизм тұсында 1919-21 дейінгі аралықта бізде салғырт болды, иә, сол нәрсені салықпен ауыстыру болды. Және де екіншіден сауда еркіндігіне жол берілуі, үшіншіден жерді және де ұсақ кәсіпорындарды жалға, ал ірі кәсіпорындарды концессияға беру. Біз білеміз, әскери коммунизм тұсында қандай еді, кәсіпорындарды жалға беруге тыйым салған еді, яғни жеке меншіктің барлығын жойып тастаған еді. Және де еңбек міндеткерлігінің жалдамалы жұмыспен ауыстырылуы, яғни жаңағыдай өзің қаласаң жалдамалы болып жұмыс жасайсың. Және де бұл кезеңдерде әскери экономикалық саясатта әскери коммунизм тұсында жалпы 12-14 сағат жұмыс жасаса, жаңа экономикалық саясатта 8-10 сағат жұмыс жасаған екен. Және нәтижесінде ЖЭС нәтижесінде егіс көлемі ұлғайды, мал шаруашылық қарқынды түрде дамыды, өнеркәсіп орындары көбейе бастады, жәрмеңкелік сауда қалпына келтірілді, және де корпоративтік шаруашылықтар құрылған екен. Енді жаңа біз мына жерде мынадай сөз болды бізде, егіс көлемі ұлғайды деп, оған не түрткі болды? Бұл ЖЭС саясатында қатар жүрген реформа, ЖЭС-тің ішінде жүрген реформа, жерсу реформасы деп аталады. Жалпы жерсу реформасы 1921-22 жылдары ЖЭС аясында жүргізілген шаралардың бірі. Енді бұл реформаның негізгі міндетіне келетін болсақ, 1920 жылы құрылған Қазақ АКСР-ның территориясында қазақ жерлерін біріктіру болды. Барысы 1921 жылы сәуірде бұрынғы Сібір және Орал казак әскерлеріне берілген жерді, яғни сонау бір 1916 жылы тартып алған 40 миллион десятина жер, 1917 жылы тартып алған 45 миллион десятина жер бар ғой, который жеткен соған дейін, сол нәрселердің қайтарылуы, иә, толықтай емес әрине. Қаншалықтысы қайтарыпты, соған тоқтала кетейік. Жалпы бұл декрет нәтижесінде Ертіс өңірінен 177 мың десятина жер қайтарылды, Оралдың сол жағалауынан 208 мың десятина жер қайтарылды, және де 1921 жылы Жетісу жерінде жерсу реформасы жүргізіліп, нәтижесінде қазақ-қырғыз-ұйғыр еңбекшілеріне 460 мың десятина жер қайтарылған екен. Енді бұл реформаның өзінде де қанша жерден пайдасы болды дегенмен бірге зияндары бірге жүреді, яғни асыра сілтеушіліктер болады. Ол қандай? Кей жағдайда қоныс аударушы кедейлер жерден айырылды, қоныс аударушылар негізінен отаршыл кулактар қатарына жатқызылып, қазақтар мен қоныстанушылар арасында ұлт араздығын туып отырған екен. Бұл біздегі 1921 жылдағы жер су реформасы, яғни ЖЭС саясаты аясында жүргізілген.